Қар жинайтын техника Өтемісов көшесінде таңертеңгі 8-ден бері тыным таппай жүр. Тұрғындар үйлерінің ауласындағы қарды қыс бойы жолға үйе берген. Көліктер жүретін жер қалмады. Тау болып жиналып қатып қалған қарды бүгін Ақтөбе қала жол құрылысы мекемесінің жұмысшылары күреп, жүк көліктеріне тиеді. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің сектор меңгерушісі Жарасхан Минайдаровтың айтуынша, жоспарға сай құрмышта суға кету қаупі бар 26 көшенің қары аршылуы тиіс. 15 көше тазартылып болды, қалған 8-нің қары бүгін ертең жиналады. Қазіргі таңда Жангелдин, Қолымбетов, Ряхова, братьев Карасылевых, Жуковский, Махамбет Утемисова көшелеріне қаршылар жұмыстар жүргізілуде. Бұдан бөлек Мәскеу ауданы 100%, Шанхайдың 60%, қалалық сүт зауыты ауданы көшелерінің 58% қардан тазартылды. Орталық даңғылдар мен көшелерден қар толық дерлік алынды. Ақжол коммуналдық мекемесінің жұмысшылары жаппай Қоныспорт сарайының маңындағы қарды ашуға тартылған. Сәрсенбіде бұл ғимаратта облыс әкімінің есебі өтеді. Қала аумағын абаттандыру қағидасы бар. Сол қағидаға сәйкес әрбір кәсіпкер өзінің ауласын тазарту қажет. Өз ауласынан 5 метрге дейін жерді. Сол бойынша тазарту керек тиіс. Тазартылмаған жағдайда біздің қаламызда бар ғой, ішкі істер мекемесі, солар жұмыс жасау керек. Осы қыста қала аумағынан барлығы 192 000 тонна қар жиналып полигонға төгілді. Гүлвира Сейтянова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.